Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев Түркияның ұлы ұлттық мәжілісінің төрағасы Мұстафа Шентоппен де кездесті. Тараптар бауырлас елдердің стратегиялық байланысын талқылады. Қазір қос ел саяси салада берік қатынас орнатқан. Парламентаралық, ведомствоаралық байланыс берік. Жыл өткен сайын қос елдің тауар айналымы артып келеді. Өткен жылы арадағы алыс-беріс 2 миллиард долларға жуықтады. Қазақстан мен Түркияның 2000-ға жуық біріккен кәсіпорны бар. Ал Мұстафа Шентоп елбасына Түркия Республикасының президенті Реджеп Тайып Ердоғанның сәлемін жеткізді.